Алла субхана тағала бұл дүниені мұсылманға да кәпірге де беріп қойды. Кім пайдаланса пайдалансын. Кім қалай пайдаланса олай пайдалансын. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламнан мүбарак хадис шәрифтерінде келтіреді. Маған Жабраил әмин келді де, ей Мұхаммед, қанша өмір сүрсең өмір сүр, бәрібір өлесің деді. Намаз оқысаң да өлесің, оқымасаң да өлесің, ораза тұтсаң да өлесің, тұтпасаң да өлесің, мешітке келсең де өлесің, келмесең де өлесің. Өлім ақиқат. Біреуді алдап келесің бе, шынымен келесің бе, жүрекпен келесің бе, ауырып келесің бе, он қатъи назар он. Бірақ бәрібір өлесің. Қазір мысалы дүниедегі адамдар со дәрежеде өмірді ұзарту жайында, тіпті мысалы өлмейтін жолында істеп жатыр да, бұл мүмкін емес. Бір күні біреу айтады, маған эротерапия деген бар, яғни адам өзінің істеген іші, денсаулығы мықты болар екен, тақсыр не дейсіз дейді. Мен айттым, дұрыс дедім, тезегіңді жесең өлмейсің деп жатырмын да. Тезегіңді жесең өлмейсің. Астағфирулла. Адам өзінің қысқаша ғана бір өміріні ұзарту үшін өзінің сідігін де ішуге барып жатыр да. Міне де қандай дәрежеде надандық, қорлық. Бұл айуаннан да төмен нәрсе. Айуан ішмейді өзінің сідігін. Айуан ішмейді. Ал бірақ мәдениеттенген адамдар, қазір бұл ауру Европадан келіп жатыр. Өзінің сідігін ішу. Бізде де өте көп бұндайлар. Міне надандық осы дәрежеде. Бәлкім Аллах субханала тағала әркімге өлшеп беріп қойған өмір бар. Біреу 100 жыл жасайды. Көпшілік айтады, мына Кавказдағылар о таудың үстінде жасайды, о көп өмір сүреді дейді. Сол тауда жасайтындардың бірі Дудаев болған, чечен. Чечендердің президенті болған. Нешесінде өліп кетті. Қанша-қанша жастар өліп кетіп жатыр. Мысалы да, ең жаман нашар жер дейтін Африканың өзінде ашаршылық болып жатқан жердің өзінде 80-ге 90-ға келген адамдар бар. Ауқат жоқ, су жоқ, өмір жоқ, бірақ олар өмір сүріп жатыр да. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға Жабраил әмин келіп, ей Мұхаммед, қанша өмір сүрсең өмір сүр, бәрібір өлесің деп қойды да. Шашыңды тақыр қылып жүресің ба, орап жүресің ба, орамал орайсың ба, паранжы жауып жүресің ба, қаптың ішінде жүресің ба, неге шашыңды тап-тақыр қылып жүрмейсің? Бәрібір өлім ақиқат, өлімді татисың. Өлімнен ешкім қашып құтыла алмайды.